Бүгінгі сабағымыз 1 желтоқсан Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күніне арналады. Мақсатым – Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өмір жолынан мағлұмат беру, елбасының еңбек жолын үлгі өнеге ету. Әділеттің ақ жолын ту етіп, елінің егемендігін, ынтымақты, тұтастық, бірлікті ойлаған, ұрпақтың саналығына мән берген, арменен намысты биік ұстаған, әлемдік деңгейде ірі қоғам қайраткері, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Елдің болашақ көшбасшысы 1940 жылы 6 шілдеде Алматы облысы Қаскелең ауданы Шамалған ауылында өмірге келеді. Ерте есейген Сұлтан мектепті бітіре салысымен Қарағанды металлургия комбинатында жұмыс істейді. Үлкен өмірге қадам басқан Нұрсұлтан Әбішұлы Қарағанды металлургия зауытында шойын құюшы, домна пешінің көрікшісі қызметін атқарады. 1967 жылы Қарағанды металлургия комбинаты жанындағы жоғарғы техникалық оқу орнын бітіреді. Алғашқы қызмет жолы басталады. 1991 жылы 1 желтоқсанда жалпы халықтық сайлау нәтижесінде Қазақстан Республикасының президенті болып сайланады. Осы уақыт аралығында президент қол жеткізген жетістіктерге тоқталсақ, Қазақстан Орталық Азиядағы ядролық қарусыз мемлекет, Қазақстан халықаралық мәселелерді шешуге тікелей қатысатын сөзі өтімді беделді мемлекетке айналды. Тәуелсіз мемлекеттер достастығы көлемінде халықтар ассамблеясын құрған мемлекет, бүкіл әлемдік дағдарыстан қысқа мерзімде шыққан мемлекет Қазақстан. Міне, біздің елбасымыз білімділігімен, парасатты саясатымен, тәжірибесімен бүкіл адамзатты болашаққа бейбіт жолмен шақырған үлкен тұлға.